Қайырлы күн, команда! Мен сіздерге бір фишкаларды айтқым келіп отыр. Мына жерде, мысалы, видеоларды қай жерден алсаңыздар болады. Мысалы, мынау YouTube, иә. YouTube'тағы видеоларды, рилстарды өзіңізге сақтап алсаңыз болады. Мысалы, мына жерде, міне, «История Coral Club» деп жаздым, Coral Mine депші. Мына жерге жазасыздар ғой уже, мына жерде лупаға шы, сол кезде шығады, иә. Мысалы, любой видео, не іздеп жатсыз, мысалы, мынау, иә, Coral Mine. И ұзақтығына да қарайды. Жалпы 15-20 минутқа дейін копировать етіледі. Мысалы, мынау историяны Нафиг алайық. скучная работа и бесконечный поиск. Міне, мына жерде мына видео, иә, мынау, көрсеңіздер де болады. И мына жерде Институт Бион «Поделиться» деген был бар. основан 30 лет назад. Міне, мына жерде «Поделиться» деген бар. Осы «Поделиться»ны басасыздар. Міне, мына жерде Телеграм, Телеграм чаттарың, Телеграмдарыңыз бар ғой, иә. Жоқтарыңыз жазбасаңыздар болады. Осы Телеграмға басасыз, Телеграмға жібереміз. Телеграмда «Скопировать», «Скачать с Ютуба» деген бар. Міне, осыны жазбасаңыздар болады, подписаться етіп. Потом мына «Скачать из ТикТок, Инстаграм» деген бар. Инстаграмдағы, ТикТоктағы видеоларды осыған жіберіп, видеоларды скачать етсеңіздер болады. Мысалы, мен қазір Ютубты басамын, иә. Міне, мына жерде мынандай шықты: жіберу керек Ютубқа деп. Видеоны жібересіз. Міне, кетті. Міне, мына видеоңыз шықты, міне, мына жерге. Қазір енді осыны қай неде, качествода скопировать еткіңіз келеді, соны бересіз. MP3 десеңіз, только голосын ғана, дауысын ғана сізге жазып береді. Міне, енді самый высокий качество жақсы, иә. Енді осы качество, міне, мына жерде басасыз да, и осы сізге жүктелетін болады соткаңызға. Жоқ, осы Телеграм, осы жерге жүктелетін болады. А потом мына үш нүктені басасыз да, мына жүктеліп болғаннан кейін үш нүктені басасыз да, мына жерде пока до конца жүктелген жоқ, мен ол шықпайды. Мен басқасын көрсетейін, басқа видеоны. Мысалы, мына жерде де, мына видеода да, мына жерде мына үш нүктені бассаңыз, осы жерде, мына жерде, а, міне, бір жүктелгендері бар еді. А, мына ұзақ видеолар өшіп кетіпті менде. Бұлардың бәрін жүктеу керек та. И енді былай көрсете берейін, иә. Мына жерде мына үш нүктені басасыз, не болмаса видеоның өзіне кіресіз. Мына қазір жүктелмегеннен кейін көрінбей тұр. Жүктелген кезде, міне, мысалға, видео кіріледі, иә. Мына жерге мынандай рекламалар шығып тұрады, ештеңке қылмайды ол. Мына жерде үш нүктені басасыз, одан кейін, міне, «Поделиться» деп шығады. Осы «Поделиться» ны басасыз. Қазір енді мына жүктелмей тұрғаннан кейін «Поделиться» шықпай тұр. Мына жерде мына үш нүктені басқаннан кейін «Поделиться» ны басасыз. «Поделиться» шыққан кезде өзіңіздің керекті нелер шығады: Ватсапқа жібересіз ба или Инстаграмға жібересіз ба, қай жаққа, сториске жібересіз ба, барлығы шығып тұрады. Вот соны шыққан кезде соларды алып, жібере бересіз. Қай жерге жібергіңіз келеді, сол жерге жібере аласыз. Бұл енді Ютубтан скачать ету. Мен сіздерге келесі Инстаграмнан скачать етуді көрсетейін.